жүрген апа ерке жиен балаға туу автодромнан қайта-қайта ұшықшын алып келіп әрбір шапқылап жүрген қайта-қайта ағам қалай деп төре баламақтан күніне бәлі-бәлі деп хабарласып рахмет алла сыйласын қорқақандай жаңабай 10 күн осындамын ешқандай таксиге мінбе жеңеше любой уақытта звонда деп үйде су кетіп қалғанда әкеліп жүгіріп бәрін әкеліп мебельшікті шақыртып бәрін жөндеп берген жаңабайға рахмет жаңабайды тәрбиелеген Фарида мен тоқшы көке жеңеше сіздерге балдарды деді қайта-қайта хабарласып отқан енді гарри сашка бауыр болғаннан кейін іште отырсам сашка кіріп келіп тұр таңертең келдім кіргізген жоқ түсті айта кіргізем деп сосын қалайда айтқанын тыңдамай кіріп кеттім деп бәріңізге де көп көп рахмет қолдау көрсетіп жатқан құда құдағайларға моральный материалыңыз сау болын алла сыйласын бәріңе де бір уақытша нәрсе шығар біз ешкімнен артық емеспіз үнемі тек бәрі бірдей қызыл жасыл жанып тұру енді ол мүмкін емес нәрсе ғой светофордың сол сияқты өмірдің де бір кей кезде сәл кейбір жіберген қателігіміз үшін әй түсінбейтін сәттер шығар осы күнге де шүкіршілік етеміз сіздер барсыңдар қолдау көрсететін әрқашанда бүгін енді билет алып қойып жетсін папасын ташкентте алып кетемін деп отыр еді бүгін кетіп 21-де кетеді содан кейін ағайын туыстарға осы үйге бірлерімізді бір жерге жасармыз деп балдармен өзіміз ұйғарып қойып отыр едім адам айтқаны болмайды алланың дегені болады дейді енді алла тағала өзі осылай шешіп өзі қалағаннан кейін бізден қарсылық тұруға дәрмен жоқ бірақ ортамызға осы балаларымның әкесін әкеліп отырғызып өйстіп шаңырақтың төріне тұрғызып қойған аллаға шүкір асекеңнің денсаулық болсын аманшылық болсын осы отырғандар жұбымыз тобымыз азаймай көбейе берсін әрқайсыңыздың шаңырағыңызда құт береке болсын немерелі болыңыз шөберелі болыңыз жиен жиен шарлы болыңыз тек бір біріміздің той тойлап бір біріміздің жақсылығымызды шауып жүре берейік бәріңізге де рахмет алла екі дүниенің жақсылығын рахатын қызығын жазсын сіздердің арқаңызда шүкір мен баймын сіздердің арқаңызда мен бармын сіздердің арқаңызда әрқашанда қапталым ойлы батса да сіздер тұрған жерде білінбейді сондықтан әрқашанда аман болыңдар тек тілегіміз бір болып осындай дастарханда кездесе берейік балаларымның әкесі алладан кейінгі қорғанышым қорғаушым аман сау болып өстіп бірге жүре берейік уақытша нәрсе ғой енді алла тағала бұдан да алла өзі бір есікті жапса екінші есікті ашамын депті ғой екінші есігінен ашылып қалса осының есігі әрқашан біз үшін ашық болсын көп көп рахмет